Қарағанды ферроқорытпа зауытында зардап шеккен тағы үш жұмысшы қайтыс болды. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары денесінің 90% күйген 25 жастағы жұмысшының кеше кешке көз жұмған, түнде тағы екі жұмысшының жан тапсырғанын хабарлады. Бірі 43, екіншісі 37 жаста еді. Ал 23 шілдеде 31 жастағы азамат қайтыс болды. Ауруханада тағы 4 науқас жатыр. Екеуінің жағдайы ауыр, ал екеуі интенсивті терапия бөлімінде. Естеріңізге сала кетейік, өткен сенбіде зауытта төтенше жағдай болып, 8 адам зардап шекті. Қазір арнайы комиссия өндіріс орнында тексеріс жүргізіп жатыр. Әрі қылмыстық іс қозғалған. Екі науқас тәуір бола бастағандықтан жалпы палатаға ауыстырдық, ал екі науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайлары ауыр, оларға қажетті ем-дом көрсетілуде.